Әр тұлғаның өтінішін жеке қарау әрбір органның басты міндеті. Бүгін Аманат партиясы партиялық бақылау комиссиясының кезекті отырысы өтті. Онда 2022 жылы қорытындылай келе білім басқармасына келіп түскен азаматтар өтінішіндегі мәселелер қаралып, баяндама жасалды. Білім басқармасы былтырғы жылдың қаңтар және желтоқсан айларында 4166 өтініштің 54% оң шешімін тапқанын тілге тиек етті. Жалпы есепті мерзімде қоғамдық қабылдаулар бөлмесіне келіп түскен 4166 өтініштің 20% облыстағы жергілікті атқарушы органдар тарапынан қаралған. Оның 25% оң шешімін тапса, қалған 75%-на Қазақстан Республикасының заңдары аясында нақты түсініктемелер берілген. Басқармаға қарсы мекемелерге жалпы 10132 жолданым тіркелген. 21 жылмен салыстырғанда 45%-ға көбейген. Оның себебі 2021 жылы 1 шілдеден бастап Қазақстан Республикасының аталған кодекс қолданысқа енгізілуіне байланысты барлық өтініштер өтініш ақпараттық жүйесіне енгізілуіне байланысты болып отыр. Негізгі 22 жылғы өтініштердің көп болу себебі осыдан. 2023 жылдың 1 қаңтарынан бүгінгі күнге дейін партияның облыстық және аумақтық филиалдарынан 94 өтініш түсіп, оның 57% оң шешімін тауып отыр. Аманат партиясы халық пен билік арасындағы жалғаушы көпір болғандықтан тұрғындар құзырлы мемлекеттік органдар мен мекемелерден оң шешімін таппаған мәселелерін партия арқылы шешуді жөн санайды. Назерке Тазабаева, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.